Қайырлы күн оқушылар. Бүгінгі сабағымызда жүректің құрылысы, қан айналым шеңберлерімен танысатын боламыз. Ендеше экранға назар аударайық. Мына жерде біздер ғажайып ұлғайтқыш әйнектің көмегімен адам ағзасындағы қан айналым жүйесін көре аламыз. Енді балалар, жүрек бұл адамның кеуде қуысында орналасқан және кеуде қуысында бұның 3/2 бөлігі сол жаққа қарай орналасқан. Енді ең алдымен жүректің құрылысын мынадай бір шартты суретпен танысып алайық. Жүректің негізінен жуандау бөлігі бар, оны біз негізі деп атаймыз, және сүйірленген бөлігі оны ұшы деп атаймыз. Осы жүректің негізінен ұшына қарай қалың бұлшықет қабаты екі бөлікке бөледі. Сол жаққа және оң жаққа. Және осы екі бөлік бір-бірімен байланыспайды. Жүрек төрт бөліктен тұрады, екі жүрекше және екі қарынша. Сол жақ жүрекше бұл оттекке бай салатамыр қаны болады. Бұған қан төрт өкпе венасы арқылы келеді. Әрі қарай қан мына жердегі жүрекшелер мен қарыншалардың арасында тесіктер болады балалар. Бұл тесіктерде ырғақты ашылып жабылатын жақтаулы қақпақшалар болады. Осы жақтаулы қақпақшалар арқылы қан жүрекшеден қарыншаға өтеді. Жүректің сол жақ бөлігінде екі жақтаулы қақпақша болатын болса, немесе оны біз митральді деп те атаймыз, ал жүректің оң жағында үш жақтаулы қақпақша болады. Мына жерге біз жазып қояйық. Жүректің сол жағында екі жақтаулы, оң жағында үш жақтаулы қақпақша болады. Яғни салатамыр қаны осы жақтаулы қақпақшалар арқылы сол жақ қарыншаға өтеді. Сол жақ қарынша бұл жүректің ең ірі, ең мықты бөлігі. Жүрекшелердің бұлшықеттері қарыншаларға қарағанда анағұрлым жіңішкерек болады. Қарыншалар жақсы дамыған. Сол себепті қарыншалар жаңа қан тамырлары бойымен ағзаға қанды айдайды. Ал жүрекшелерде қан айналым жүйесі аяқталады, яғни қан бұнда келіп құйылады, иә. Сол жақ қарыншадан қолқа шығады. Ең ірі артерия тамыры бұл қолқа шығады. Әрі қарай бұл ұсақ және ірі артерияға тармақталып, бүкіл ағзаларға оттекті тасымалдайды. Мына қарыншалар мен қан тамырларының арасында жарты ай тәрізді қақпақшалар болады. Мына жерде біз жаңа айттық қой балалар, иә. Жүрекшелер мен қарыншалардың арасында қарыншаларға қарай бағытталатын ырғақты ашылып жабылатын жақтаулы қақпақша болатын болса, ал қарыншалар мен қан тамырларының арасында жарты ай тәрізді қақпақшалар орналасады. Енді жүректің оң жақ бөлігіне келейік. Оң жақ жүрекше бұнда вена қаны болады. Вена қаны көмірқышқыл газына бай. Бұған жаңағы қан жоғарғы және төменгі қуыс вена арқылы келіп құйылады. Бұдан қан үш жақтаулы қақпақшалар арқылы оң жақ қарыншаға келеді. Серблестер оң жақ қарыншадан кіші қан айналым шеңбері басталады. Одан ары қарай ол өкпе бағаны, ары қарай өкпе бағаны өкпе, екі өкпе артериясына тармақталады. Яғни вена қаны тасымалданады. Енді балалар, біздер мына жерден яғни жүректің шартты суретін ғана көрдік, иә? Енді біз жүректің өзінің суретімен танысайық. Не балалар, жаңа біз айтқан болатынбыз, жүректің жуандау бөлігін біз оны негізі деп атаймыз, сүйірленген бөлігін ұшы деп атаймыз, иә? Жүрек бұл қан тамырлары сияқты үш қабаттан тұрады. Сыртқы қабаты бұл жұқа дәнекер ұлпасынан тұратын перикард, жүрек қабын түзейді. Жүрек қабы мен жүректің арасында аздаған сұйықтық болады. Бұл сұйықтық жаңағы жүректің еркін жиырылуына жағдай жасайды және үйкелісті азайтады. Жүректің ортаңғы бөлігі миокард, бұл ерекше көлденең жолақты бұлшықеттен тұрады. Бұның жасушалары бір бірімен бірігіп кеткен, және қаңқа бұлшықеттеріне қарағанда. Жүректің ішкі қабаты бұл эндокард, қан мен үйкелісті азайтатын тегіс эпителийден тұрады. Енді жүректің мына сол жақ жүрекшесі жаңа біз айттық жоғарыда, бұл оттекке байытылған қан құйылады, иә? Бұған қан балалар қайдан келеді?
міне төрт өкпе венасы арқылы сала тамырқан келеді. Кейін бұлар жаңағы митральды қақпақша немесе екі жақтаулы қақпақшалар арқылы сол жақ қарыншаға келіп түседі. Сол жақ қарыншадан мына жерде балалар қолқаның жаңағы несі клапаны қолқа арқылы ары қарай артерияларға тармақталып бүкіл ағзаны оттекпен жаңағы қамтамасыз етеді, иә. Ал енді жүректің оң жақ жүрекшесі, бұл оң жақ жүрекшесінде көмірқышқыл газы бар, вена қаны бар. Бұған вена қаны қайдан келеді балалар? Бұған вена қаны міне жоғарғы және төменгі қуыс веналар арқылы келеді. Әрі қарай келген қан үш жақтаулы қақпақшалар арқылы оң жақ қарыншаға өтеді. Мына жерде өкпе бағанының жаңа клапаны әрі қарай ол өкпе артериясы арқылы вена қаны тасымалданады. Міне балалар жүректің құрылысы осылай. Әрі қарай енді балалар біздер қан айналым шеңберімен танысайық. Қан айналым шеңбері, сіздер білесіздер, адамда екі қан айналым шеңбері бар. Кіші қан айналым шеңбері және үлкен қан айналым шеңбері. Үлкен қан айналым шеңбері мына жерде біз яғни мына жерде балалар жүрекше, қарынша, оң жақ жүрекше, оң жақ қарынша. Үлкен қан айналым шеңбері сол жақ қарыншадан басталады. Ары қарай олар жаңа қолқа, ары қарай жаңағы артериялар арқылы бүкіл ағзаға оттекті тасымалдайды және бұлар артериолаларға тармақталады. Мына жерде балалар қыл тамырлар, бұл жерде газдар алмасады да жаңағы бүкіл ағзаларға, мүшелерге оттек пен қоректік заттар тасымалданады, газдар алмасып, ары қарай бұлар венолалар венаға бірігіп төменгі және жоғарғы қуыс веналар арқылы оң жақ жүрекшеге келіп құяды. Осымен үлкен қан айналым шеңбері аяқталады. Ал енді кіші қан айналым шеңбері мына жерде оң жақ жүрекше, оң жақ қарынша, иә, оң жақ қарыншадан басталады. Өкпе бағана, ары қарай өкпе артериясы арқылы вена қаны келеді. Өкпеде, яғни альвеолаларда газдар алмасады да, артерия жаңағы сала тамыр қаны өкпе венасы арқылы сол жақ жүрекшеге келіп құяды. Осымен кіші қан айналым шеңбері аяқталды. Кіші қан айналым шеңбері біздер басқаша өкпелік шеңбер деп те атаймыз. Себебі бұл өкпе арқылы айналады. Енді балалар біз сабағымызды қорытындылайық. Тақтаға назар аударайық балалар. Не сол жақ қарынша. Сол жақ қарыншадан қандай қан айналым шеңбері басталатын еді? Үлкен қан айналым шеңбері басталады, иә? Яғни бұл жерде ірі сала тамыр аорта болады. Ары қарай ол үлкен және кіші артерияларға тармақталады. Артериолаларға тармақталады. Мына жер және капиллярларда газ алмасады. Яғни бүкіл ағзаға оттек барады, мүшелерге, ұлпаларға. Газ алмасқаннан кейін яғни бұл көмірқышқыл газын жаңағы мүшелердегі көмірқышқыл газын өзіне сіңіріп вена қанына айналады. Әрі қарай бұлар қуыс веналарға келеді. Яғни екі қуыс вена бар екенін білеміз. Төменгі және жоғары қуыс веналары. Мына жерде оң жақ жүрекшеде үлкен қан айналу шеңбері аяқталады. Әрі қарай оң жақ жүрекшедегі жаңағы вена қаны оң жақ қарыншаға келіп құяды. Оң жақ қарыншадан кіші қан айналым шеңбері басталады, иә. Ол ары қарай өкпе бағаны екі өкпе артериясына тармақталады. Ары қарай артериолы, яғни капиллярларда газдар алмасып, ары қарай вена арқылы, яғни өкпелік вена арқылы сала тамыр қаны сол жақ жүрекшеге келіп құйылады. Яғни сол жақ жүрекшеде сала тамыр қаны болады. Балалар мына жерде жаңағы түстеріне байланысты қандай қан тамырында қандай жаңа сала тамыр қаны болады ма, вена қаны болады ма, осыны айқын көруге болады. Енді әрі қарай балалар біздер сабағымызды мынадай тапсырмалармен бекітейік.
Так, жүректің сол жақ бөлігінде неше қақпақша орналасқан дейді балалар. Сол жүректің сол жақ бөлігінде қос жақтаулы, иә, немесе оны біздер митральды деп атаймыз. Кіші қан айналым шеңбері. Басқаша біз оны қандай шеңбер деп атаймыз? Өкпелік шеңбер деп атаймыз, иә. Өкпе артериясымен ағады. Балалар, мына жерде біздер назар аударайық. Өкпе артериясы мен вена қаны ағады, ал өкпе венасы мен өкпе венасы арқылы артерия қаны ағады. Яғни өкпе артериясы мен вена қаны ағады. Үлкен қан айналым шеңбері аяқталады. Балалар, үлкен қан айналым шеңбері сол жақ қарыншада басталады, оң жақ жүрекшеде аяқталады. Яғни мына жерде біз оны жоғарғы және төменгі қуыс венада аяқталады дейміз. Те осы жоғарғы және төменгі қуыс вена оң жақ жүрекшеге келіп құяды. Жүрекшелердің жиырылуына жұмсалатын уақыт. Балалар, жалпы жүректің бөліктері кезектесіп жиырылады. Ең алдымен екі жүрекше жиырылады, одан кейін екі қарынша жиырылады. Жүрекшелердің жиырылуына 0,1 секунд уақыт кетеді, қарыншалардың жиырылуына 0,3 секунд уақыт кетеді, ал осы қарыншалар мен жүрекшелердің жалпы босаңсуына 0,4 секунд уақыт кетеді де, ал жалпы жүректің жиырылып және босаңсуы бұл 0,8 секунд уақытты алады. Сол себепті адам минутына 65-75 рет жаңағы жүрегі соғады. Яғни жүрекшелердің жиырылуына қанша уақыт кетеді? 0,1 секунд уақыт кетеді. Сол жақ жүрекшеге келіп құяды дейді балалар. Сол жақ жүрекшеге қандай қан тамыры келіп құяды? Сол жақ жүрекшеде қандай қан тамыры бар балалар? Қан бар. Сала тамыр қаны бар, иә? Яғни сала тамыр қанына бұл 4 өкпе вена қан тамыры келіп құяды. Міне балалар, біздің жауабымыздың барлығы дұрыс. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Үлкен қан айналым шеңбері жолын ретімен орналастырыңыз дейді балалар. Мына жерде ретсіз орналасқан үлкен қан айналым шеңбері. Балалар, үлкен қан айналым шеңбері қайда басталады? Сол жақ қарыншадан басталады, иә? Яғни ең алдымен осыны қоямыз. Так, сол жақ қарыншадан, яғни қолқа шығады, иә? Так, қолқа шығады. Так, одан артерия. Кіші және үлкен артерияларға тармақталады ғой, иә? Так, артериялардан кейін бұл қайда барады? Капилляр болады, иә? Яғни бұнда капиллярларда газ алмасады. Так, одан кейін төменгі және жоғары қуыс веналар арқылы ол оң жақ жүрекшеге келіп құяды. Сонымен біздер өзіміздің жауабымызды тексере аламыз. Міне балалар, барлық жасыл көрініп тұр және бізге мынандай кері байланыс беріп отыр. Яғни біздің жауабымыздың барлығы да дұрыс. Келесі соңғы тапсырмаға назар аударайық. Жоқ, жоқ, бұл емес. Бос орындарды толтырыңыз дейді. Үлкен қан айналым шеңбері жүректің ең ірі және мықты бөлігі неден басталады балалар? Сол жақ қарыншадан басталады. Осы жерден ең ірі қан тамыр. Қандай қан тамыр шығады балалар? Аорта, немесе қолқа дейміз, иә? Үлкен қан айналым шеңбері аяқталады. Үлкен қан айналым шеңбері қайда аяқталады? Оң жақ жүрекшеде аяқталады. Жүрекшелердің бұлшық еттері қарыншалардың бұлшық еттеріне қарағанда анағұрлым жіңішке болады. Қарыншалардікі жақсырақ дамыған. Жүрекшелер қанды қай бағытқа айдайды балалар?
жүрекшелер қанды қарыншаларға айдайды иә. Адамның жүрегінің бөліктері кезектесіп жиырылады дейді. Алдымен екі жүрекше, содан соң екі қарынша иә. Жүрекшенің жиырылуына 0,1 секунд, қарыншаның жиырылуына 0,3 секунд, жүрекше мен қарыншаның жалпы босаңсуына 0,4 секунд уақыт кетеді. Жалпы жүректің жиырылып және босаңсуына 0,8 секунд уақыт жұмсалады. Енді балалар біздер жауабымызды тексере аламыз. Міне, барлығы да жасыл болып көрініп тұр, яғни біздер дұрыс орындадық. Осымен балалар, бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.